Қош келдіңіздер. Әдемі, әдемі жарасып тұр. Ду қол шапалақ қайда? Ал енді біз, мен өткеннен бері айтып жүрмін, бүгін бізде салт дәстүр фестивалі болады деп. Соған бізде қатысушы демалушыларымыз бар екен. Қатысушы демалушыларымызды шақырайық. Осы жерде осындай көпшіліктің арасында, осы санаторияларда, осындай көпшілік жерде өзіміздің салт дәстүрімізді насихаттамасақ, ол салт дәстүрлер ұмытылып бара жатыр. Сол ұмытпау үшін біздер осы заезд сайын, осы сезон сайын біздер осындай фестиваль өткізіп тұрамыз. Келіңдер, мархабат, команда, ортаға шығайық. Салт дәстүр көрсететін демалушыларымыз, шығайық ортаға. Микрофон сіздерге береміз, мархабат. Бүгін жақсы, соны еске түсіріп, мінекей, демалушылардың арасында сайыс өткізгеніне мың да бір рахмет айтамыз. Талғар қаласына қарасты «Спутник» шипажайында ем алушылардың арасында болдық. Сіңіліміздің қызының ұйымдастыруыменен «Қазағымның салт дәстүрі» атпен ұмытылып бара жатқан дәстүріміздің бірі тұсаукесер салтын өткізгелі отырмыз. Қазақ дәстүрінде бала нәресте дүниеге келген кезде шілдехана тойы өтеді. Шілдехана тойынан кейін бала жаймен жаймен бауырын көтеріп, еңбектей бастайды. Ол кезде тағы да біздің салтымыз бар: бауырынан бір тарелка тамақ па немесе бір тоқтаған тамақты ма өткізсе, бала бауыры көтеріліп, баланың дені сау болсын, бауыры бүтін болсын деп тамақ өткізеді екен. Сонда бала деген тез еңбектеп жүріп кетеді екен. Одан кейін тәй тәй басып, қаз қаз басқан кезде біздің тағы бір салт дәстүріміз бар: тұсаукесер. Жетіге келгенше жерден таяқ жейді бала дейді. Оны таяқ жемеу үшін ата бабамыз бұрыннан ел көрген, жер көрген, қадірменді адамына тұсауын кестірген ырымдап. Сол болсын, дәл осындай жолы болсын, осы адамның жолын берсін деп ырымдап тұсауын кескен екен. Бүгін, мінекей, сондай не жақсы ырымменен Айару деген сұлуымыз бар арамызда. Тәй тәй басып, мына әкесі қай күні айтып жатыр, біздің баламыз енді енді ғана жүріп, қуанып жатырмыз деп. Сол қуанышын көрсетіп, мынау шипажайда демалып отырған Бибігүл тәтеміздің жолын берсін, қажылыққа барып келген екен деп, осы кісіге ырымдап тұсауын кестіртейін деп отыр екен. Обязательно галушки. Бота тәтеге, Бота тәтеге. Талғардың суы селдейді ай, «Спутник» шипалы жер дейді ай. Жақсы жанға жолықтырған құдірет күшке қарашай, аспанда қыран ұшпай. Балапаным, шаттығым, былдырлаған тәттінің, ертең тағы ойнарсың, қазір енді жат, күнім. Балдай тәтті тіліңнен, ерке нәзік үніңнен, қылығыңнан айналдым, еркелеген түріңнен. Күнім мекен, ай мекен, шекер мекен, бал мекен, жер жаһанды шарласам, сенен тәтті бар мекен? Өн бойымды иіткен, мейірлене сүй. Тұсауын ала жіппен кеседі екен, өмірде ала бәледен аман болсын деп. Көк шөппен кеседі екен, көк шөптей желкілдеп өсіп өнсін деп. Мінекей, бүгін біздің қажы апамыз аяғын көк шөппен де, ала жіппен де кесіп жатыр. Алла тағалам ала бәледен аман болсын, жолы ақ болсын деп. Қаз, қаз балам, қаз балам, қадамыңа мәз болам. Тұсау күрмеуіңді шешейін, тұсауыңды кесейін деп, әжелер тұсауын кесейін деп жатыр. Екі әже сопровождать. Бисмиллахиррахманиррахим. Айару жанның қадамы оң болсын, Алла қолдап. Қажы апасындай қажылыққа баратын Алла нәсіп етсін. Әумин, әумин. Айтқаныңыз келсін. Так, сол кессеңізші. Кесіңіз. Бисмилля рахман рахим, кесіңіз. Қаз балам. Қане, аяр, қайсысын ұстайсың? Өзің білесің. Бай қуатты. Маған менен өмірде мына ақ көп болсын, ақ бол, қара болсын, аман есен өтсін, дені сау болсын. Өзім барып келген меккемен бәрі пендемен нәсіп етсін. Халық аман болсын, жақсы. Ораза айында кесіп жатырмыз. Бұл өте жақсылық. Құдай ұзағынан сүйіндірсін. Деніне саулық, дертіне шипа беріп, енді осы топылдап жүгіріп жүгіріп кетсін. Әр үйде осындай қуаныш болады. Ал, құрметті демалушылар, барлықтарыңызға осындай қошеметтеріңізбен, күлкі көңілмен осындай ырымды атқарып жатырмыз. Сіздерге рахмет баршаңызға. Енді мына Ота апамызға қайда тобылды дәмімізден берейін. Мына кескендесін. Шай ішіңіздер дәмді. Сіздің жолыңызды берсін, апа. Рахмет сізге. Енді ораза айында мынандай таудың басында кесіліп отыр. Таудың шөбімен деп. Енді не деймін, қызым тек қана биіктен көріне берсін деген ниетімен бүкіл семьямызды қуарып жатырмыз аяғында жүргенде. Бүкіл ауыл болып семьямыз. Міне, сіздердің орталарыңызда ораза айында еще. Не деймін? Құдай ұзағынан сүйіндірсін енді. Өстіп топпаңдар, көңілді күймен жүре берсін. Жүгіріп кетсін енді. Ой, жаным, аяғым деген арманыңа жет, бақытты бол, жаным. Өмір бойы жүгіріп жүр деген арманың биіктен көріне бер. Апа мен әжесі. Үлкен кісілер сөйледі. Адамың құтты болсын, жылдам жүгіріп кет. Айналайын, үлкен азаматша бол. Денің сау болсын. Осы жерде демалыс жылда той болсын. Осындай басымыз осындай өтсін, амандық болсын. Денсаулық болсын. Денсаулық болса, бақытты. Атасы мен әжесіне де грамота береді, фамилияларды Мақсат ағайға барып жаздырыңыздар. Қымбатты Аяру, құттықтаймыз сені бүгінгі мерекемен. Бәріңізге рахмет за внимание. Кеше оқушылардың атынан болып жатқан мына тойымыз құтты болсын. Баланың ең тұсауы кесіліп жатыр. Өмір жасы ұзақ болсын, дені сау болсын, ата анасына әрқашанда мейірімді болып, өстіп қуаныштан қуанышқа жете берсін. Осындай қуаныш той бола берсін. Үй ішін той думанға тола берсін. Өмірдің гүл жайнаған жәннатындай үйіңде бақыт құсы қона берсін. Осы үйіңе көп көп қылып бала берсін. Балаңа таудай талап сана берсін. Балалардың барлығы да өнерлі болып, барған сайын бақтары жана берсін. Отбасың аман болсын, береке бірлігі көп болсын, несібелерің мол болсын, қуаныштарың көп болсын. Молодцы.